Баянауыл тауларында арқар көбейді. Кейінгі санақта қызыл кітапқа енген 700 бас жануар тіркелген. Арқарлар әдетте Қызылтау қорығын мекендейді. Ал Қызылтау Баянауыл ұлттық мемлекеттік паркінің жанындағы ерекше қорғалатын аумақ. Дегенмен жануарлар ара-тұра өрісін ұзартып Баянауыл тауларында барады. Бір үйір арқардың ауыл маңында жайылып жүрген жергілікті тұрғындар жиі байқайтын болған. Жалпы Баянауыл ұлттық табиғи паркінің аумағын арқардан бөлек бұлан елік мекендейді. Түлкі, сілеусін, суыр, тіпті 80-ге тарта қасқыр да бар. Пандемия кезінде демалыс орындары жұмыс істемей, адам аяғы саябырлағанда бұл маңда аң мен құс көбейген. Бірақ келеңсіз жайттерде болып тұрады. Осыдан біраз бұрын арқар атқан екі тұрғын ұсталған. Январь месяце 2022 года. 2022 жылдың қаңтар айында арқарда ату дерегі тіркелді. Павлодар облысының екі тұрғынына қатысты 42 айында сот үкімі шықты. Олар 3 жылға бас бостандығынан айырылды және 22 миллион теңге айыппұл төлейді. Баянауыл мемлекеттік ұлттық табиғи паркінде 45 сүтқоректі және 70-тен аса құстар түрі бар. Соның ішінде қызыл кітапқа енген арқар және 8 құс түрі бар. Арқардың көп бөлігі Қызылтау жерінде мекен етеді. Ұлттық парк қарамағында 88 мемлекеттік инспектор және 4 қорықшы бар. Олардың басты міндеттері табиғатты қорғау, жануарларды қорғау болып саналады.